Бүгүнкү жакшылык баалуу караушулар эфирде Карашай Шеркеш Өкмөт Телерадио компаниясынын ногай бөлүгү. Берем соң кабарлар. Дагыстан Республикасында Россиянын халык артисти Асият Кумуратовадын 80 жылдык мерекесин кең белгиледилер. Айтулу ногай суретчи Сыраждын Батыров өз көрсөтүүн Махачкалада ашылды. Ногай боксер Арслан Ялыев Краснодарда озган бокс кешлигинде еңди. Озган жумада Прикубан районунда икон инвестициялык проекти жашоого эндирүү басланды. Толусунча Алимат Матакаева хабарлайт. Карашай Шеркеш Республикада койшылык тармагын өрлөндүрүүгө каратылган икон инвестициялык проекти жашоого эндирилип баслаган. Прикубан районунда Даматы деген компаниянын жетекчилиги менен 50 000 кой карамага түспарланган майданын курулушу башталган. Бакылуулар икон инвестициялык проектинин биринчи авыты болуптур. Я уверен, что вот сегодняшнее мероприятие, а также реконструкция мясоперерабатывающего завода, которая происходит в Черкесске, даст совершенно новый толчок в развитии овцеводства и в целом животноводства нашей республики. Біз өзіміздің алдымызға икон эсаплар саламыз. Россия Федерациясында қойшылық тармағын өрлендіруде бірінші болмаға, деді өзінің сөзінде Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов. Ең мәнелісі инвестор өзлік байыр хозяйстволар демеулемеге азыр. Оларда продукцияларын таралтпаға амал болайық, деді регионның басшысы. Бұл проекті яшауға эндірудің тамамында республикамызда 150 іс орнынара шляқлар. Құрылыс ер болып Прикубан районының ударны поселогы сайланған. Мұнда көп еллар артта малшылық фермасы орнасқан болған. 47 гектар ерлерде біргесек керекілі объектлер құрылақлар, коммуникациялар озғарылақлар. Ерлі фермерлерді демеуле үшін козылар олардан алынақ. Овцеводство становится ключевой инвестицией в компании. Наум Бабаевтың айтуына көре, қойшылық тармағын инвестициялау бүгінгі күнде осы компанияге бас эсап болады. Яңы, әлігі заманға келесілі технологияда ендіру, ерлі фермерлердің сұлығыман біргелес, өзінің емісін бермей қалмайық, деді ол өзінің сөзінде. Дамыты компаниялар күвінің әрекеті көплеген регионларды құрсап алған. Олардың санында Ростов, Пенза, Тюмен областылары, Киру-Кавказ федералық округы болады. Олар мамбулдыр атаған продукциясы тек бізім құралдату, оның тұсында да таралтылады. Алимат Матакаев, Аладин Айвали Бастанов, соң хабарлар. Дагыстанның бас қаласы Махачкаладан оғай халқының аллал қызы, Россияның халқ артисті Асият Кумуратовын 80 жылдық мерекесін ең жоғары дәрежеде белгіледілер. Қараңыз бізім корреспондент Фарида Сидахметованың репортажын. Ноғай халықтың алтын дауазы. Россиядың халық артисті Асият Кумуратова өз мілетінің атын тек Керу-Кавказға туын, Саулай өкіметімізге ем оның тұсында көплігін құралларға айттыған. Бізім саниятқа, ем маданиятқа Асият Сулейман қызы Кумуратовадың кіргізген икон, шет қиырсыз, бейік ем терен үлісі бізім әркімізге де икон үлігі. Қобан ерінде туып, Дағыстанның сахнасында 60-тан артық ел ем бүгін бүгешіде құлық ететін айтулы ершіға бұл республикадың яшаушылары икон сый ем орымет берділер. Сыңар тек Асият Кумуратова Кремльдің сиестер сарайында шал кездің өлімсіз сыдраларын акапелла ерлаған. Орыс драма театрының ярқыраған сахнасында Асият Кумуратовадың мерекелік кешілігі Саулай Дағыстанның саният байрамы болды. Маданият министрінің, халқ ейінің депутатларының, саният әрекетшілерінің шығып айтқан сөзлері залда сық-масық болып толған әдемлердің ембізім айтулы ершіміздің көңілерін бейік көтерді. Многоуважаемый Асият Кумуратова, разрешите мне от имени председателя Народного собрания Республики Дагестан Кирилл Исаевича Саидова от своего имени поздравить вас с вашим юбилеем. Пожелать вам крепкого здоровья, долгих лет жизни и успехов в вашей творческой работе. Я хочу сказать огромное спасибо Асият Сулейманову, что вы есть у нас, у нашего народа. Это для нас очень большая, огромная честь. Туған Қобан ері де Асият Кумуратовады төрінді сақлайды.
оның юқ туғанлары елділар. Ноғай районының администрация башысы Рустам Кукаев Асет Сулейман қызына іссі салама келді. Асет Сулейманқызы түрлі елдерде Тау Республиканың Дағыстан, Лезгинка ансамбльдерінде, Үкімет радиодың хорында, Айланай фольклор этнографиялық ансамбльдерінде елғалған. Ембу айтулы санет коллективтер ызыл-ызынан шығып, оға өз ярысықлы номерлермен икон сибердлер. Дағыстанның халық артисті Фатима Нұрлыбаева, Дағыстанның сыйлы артистлері Айгүл Жұмагулова, Емзульфия Аджигиримова, Асеттің ерлаған ерларын өз заңырағын дауазларыман ерлап естірділер. Мерекелі кешіліктің соңында Асет Кумратова өзі сол баяғы заңғыраған дауазыман «Ноға елім» деген ерді бейіп ерлағанда, саулай зал тұра қалып, гүрілдігін қол соғыларымын елікті. Сосы сыйлау кешілік пен Дағыстан Республикасы бізім айтулы ноғай бекеміздің алдына тізіне шөкті, ембасын төмен иді. Өзі де Асет Кумратова елған халыққа емсаулай сүйгон ноғай халқына разылығын білдірді. Ноғайды біраз көтермеуі керек. Бірлік керек ноғай халыққа. Тілді білмей керек. Тілді таслайдылар, сөйлеу білмейділер көп балалар. Ноғай халқымды айлақ мен сүйемін. Не айтайым? Ноғай болып туғамын. Мен өзімнің халқымды сүймеген болсам, халқты да басқа бір мемлекетті де сүймес едім. Өзімнің ең алдымен өзімнің халқымды сүймін. Оны соң басқа халықтарды енді. Алла мұратыңызды берсін. Ноғай халқым өскендей Аллах етсін. Он бала табылғандай әр қатында яс адамдар. Өз тұрсын ноғайдың санын. Ене мен кеткен заманда анан қарап сүйінің ондай Аллах етсін сізге. 100 ел яша, Асет. Фарид Асидахметова, Рашид Токов, соң хабарлар Махачкаладан. Асет Кумратованың мерекелі кешілігінен толы репортажды бізім келейік эфирлерде қарама боласыз. Сол күні үйлөді Дағыстанның Патимат Гамзатова атлы суретлеу саниятының музейінде айтулы ноғай суретші, шайыр, хореограф, ем киімлер тігуші Сыраждин Батыровтың асарларының көрсетуі ашылды. Фарида Сидахметованың екінші репортажын қараңыз. Бұдан көрінерді айтулы ноғай суретші, шайыр, фольклоршы, этнограф, Айланай ансамблінің ұйғынлаушысы Сыраждин Батыров 70 ясына толаяғыды. Ама ол дүниада бек қысқа яшады. 40 ясында бұ дүниадан кетті. Сосы ерді, сосы шөлді, сосы тақырлықты Сыраждин дүниадан да, яшауынан да артық сүйген. Сосы ерді ол өзінің суретлерінде бізге қалдырған. Ем бүгін халқ оға өзінің даңқын ем естелігін сауғалайды. «Үлінің де шөбің де, іссі маға туған ер» деген Джамбулат Туркменовтың өлімсіз сыдыраларын Сыраждин Батыров өзі ақында да айтпа болаяғыды. Не десе, туған ерін ол бәр заттан да бейік салған, ұзақ болмаған ярқын яшауын өз халқына қылынуға бағыслаған. Өмірі қысқа болса да, тек 40 ел яшаса да, бұ адем 5 тул, 10 адемнің ұзақ өмірінде етпен затларын еткен. Бірінші ноғай суретші, фольклор еуші, биулер салушы, ем киім тігуші,
шайыр эм философ Сраждин Батыровтың өз асарларын көрсету Махачкалада Патимат Гамзатова атлы музейінде ашылды. Мұнда оның 150-ге юық яңыдан яңыртылған живопис құлықлары, емтүрлі мүллет киімлерінің эскизлері салынғанлар. Бұ іске икон қосымын Сраждиннің Бельгияда яшайтан бекесі Баронесса Ақлыя Алекберова Батырова ем оның қызы Баронесса Айбеке Виктория де Клерк еткенір. Дағыстанның Ноғай районының башысы Мұхтарби Аджеков ярдам етуімен суретлерге яңы багетлер салынғанлар. Ноғай мәдениетінің өрлену фондының башысы Елена Уразакаевадың ем музейдің құлықшыларының күшімен бұ көрсету ұйғынланған. Музей ашылғаннан бері мұнда бірден ол ғадыр халқ елғанын еш көрмөнір. Сраждин өзі сау заманда оның бірде сосындай икон емкен выставкасы болман. Ол өзі қайдай орынды тұтқаны ақында Дағыстанның мәдениет министрі Зарема Бутаева айтты. Вы знаете, удивительно яркий и многогранный человек, чье творчество выразилось вот таким вот самым волшебным образом. Человек, который золотыми буквами вписал свое имя не только в национальную культуру ногайского народа, но и в историю всей дагестанской культуры. Его талант, он, знаете, вот ассоциируется с такой очень бурной, мощной рекой, которая вот разбила себе множество дорог и выразилась и в живописи, выразилась в прикладном искусстве, в фольклористике. Как уже вот подробно очень сказала Зумруд Запировна, это была и резьба по дереву, это были и эскизы к сценическим костюмам, это были исследовательские работы. И 200 работ вот у него станковой живописи. Вы знаете, безоговорочно узнается почерк, и от всех работ дышит, веет таким, знаете, ритмом степи, веет ритмом такой неторопливости, такой эпичности. Сраждиннің оқытушысы, оның көплеген дослары, бірінші адымларды бірге еткен суретшілер, оның өнішілігін бүгін көріп сұқланған адамдар, көп мүлеттілі Дағыстанның түрлі елшілері Ноғай халқтың замансыз дүниядан тайған алал ұлы Сраждин Батыров қайдай терен ем өлімсіз ыз салған ақында айттылар. Сраждиннің яңыртылған құлықлары өзлеріні тартадылар, ама 150 құлықтың бәріне де ес берме бек қиын. Адамдар әр суреттің алдында ұзаққа тоқталып, бұ зейінлі адам қайдай ялынлы-янын болғанын аңлайдылар. Что такое образ Албаслы? Албаслы – это собирательный образ, в котором он воплотил всю свою боль. В первую очередь, когда читаешь, думаешь, да, Албаслы – это душа поэта, душа творца, которую убили люди. Люди те, которые не понимали эту душу, не принимали, отвергали ее. И в то же время Албаслы – это еще совесть народа. Народ убил свою совесть, чтобы она не кричала в этом человеке, который совести не имеет. Лучше ее убить, задавить там. Только бы ее не было, чтобы она там не вопила изнутри. Сраждин Батыров – Айланай фольклор этнографиялық ансамблінің ұйғынлаушысы. Ол оның үміті еді. Өзі биюлер салып, өзі киімлер тігіп, өзі гастроллер ұйғынлап, бірінші кере Аштархан ноғайларға барып, «Эй, сіз ұяныңыз, сіз татарлар туылы, сіз ноғайлар» деп, яшаған Сраждиннің ерегі кең, ама бек яралы болған. Бүтінді айтулы ноғай шәрі Кадрия өкінішілі емзамансыз дүниядан тайғанан соң, оның юрогы ұзаққа шыдамады. Кадрияға бағысланған бірнеші суреті оның ішінен қайтып қайғырғанын сездіреділер. Ол маға дневнегін көрсеткен еді. Кадрия тайған заманда ол болған в доме творчества. По-моему, Красындар бетті. Сонда ол соғынлерді бұ мастерскойдың ішінен кіртілеп, бір зат болды маға дейді. Сраждиннің көрсетуі Махачкалада көкі ғайының ұзына дейін болайық. Соң бәр құлқыларды оның туған еріне, Ноғай районға, Терекли мектепке әкелінеклер
Эмінді Құрал айының 15-інде бұ көрсету Саулай Ноғай халқы үшін ашылайық. Фарида Сидахметова, Рашид Токов, соңғы хабарлар. Сыраждин Батыров ақында көрсетуді бізім келейік эфирлерде қарама боласыз. Сөйлі болса, бүгінгі күнәлі ақында қысқа білдіру. Көкөк айының 12-сінде республикада болотулу күн, ямғыр, Черкес қаласында болотулы ямғыр явек, кеше 8 градус, күндіз ауа 10-11-ге дейін. Ноғай районында ямғыр, кеше ауа 9 градус, күндіз 11-ге дейін елінек. Весна будет чудесной! С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Озған берулерімізді айтқанымызша Россияның Үлімі Академиясы Ноғайдың белгілі язушысы, Қарашай Шеркеш Республиканың халық язушысы Иса Суинович Капаевты адабият ем білім пропагандалау бөлігінің ағза корреспонденті сайлаған язушымын Рабиат Кокова расып хабарласты. Бұйыл Россияның Үлімі Академиясы қыралымыздан ағза корреспондент етіп тек 5 адемді сайлаған. Солардың арасында Құбыла Россиядан тек бір адем. Ол да Ноғайдың даңқылы ұлы зегенлі язушы, Россия Федерациясының мәдениетінің сыйлы әрекетшісі Суынның ұлы Иса Капаев. Иса Капаев 1975 жылда Москва қаласында Максим Горький атлы әдебиет институтын бітірген. Ем сол оқ елда Черкес қаласында оның Ноғай тілінде құрыжын деп аталынған бірінші проза кітабы баспаланған. Онадан соң автордың хабарлары мен повестілері Москвада «Дружба народов», «Знамя», «Юность» журналларында, Дондағы Ростов қаласындағы «Дон» журналында шыққанылар. Сөйтіп ол әдебиеттің кең елына бірінші адымларын еткен. Сол заманлардан алып сөйлегі дейм, бауырдасымыздың шығармаларын «Саулай еліміз» әлі оның тысында да оқиыдылар. Иса Суинович – 40 кітаптың авторы. Язушыдың шығармалары Қазақстанда, Турцияда, Болгарияда, Украинада, Польшада баспаланғанлар. Иса Капаев халқылар арайым россиялық әдебиет премияларының иесі болады. Иса Суинович, әлбетте сізді міне Россиядың Үлімі Академиясының ағза корреспонденті етіп әдебиет бөлігіне алғанлары халқымызға икон дегенде мүйіз. Біз ол затпан әлбетте міне сөйле естіп барғанларды бек өктемсейділер. Солды да сізге бұ хабар аңсыздан келді ме? Ем сізді қайды яуаплыққа тартады ол затын? Аңсыздан келмеді. Мынадай атпериктерін мінде мені сайлақларын әлбетте мен білген жоқпын. Маған бас деп анкета толтыр дегендер. Ойландым мы, кім біледі, статистический бір зат жию барады академияда, сөйтпетілі болыр. Толтырдым да ібердім. Онасын соңына шей, анда үш этап болған, үш кере академиктілер олтырғанлар, мен кандидатурамды қарағанлар. Созымында қарағанда бір сөзсіз қарсы біреуде шықпай, сөйтіп сайладылар. Әлбетті, нау икон мүйіз құрымағату бізім халққа да, адабиятқа да, бізім республикаға да, ем мүллет әдемге, нау неде Керу Кавказда да сөйлегі әлде жоқ онда енелер, атлар, берілген атлар, өрметлі атлар. Етпе құлығы тексін, мұнда қаряқсын, яңыдан өзің язған затларыңды түсөтік болырсын, жияқ болырсын, яңы затлар етік болырсын. 10 иллықлардың бойында Иса Суинович адабиат тармағында белсінлі әрекетлейді. Өз яратушылығын туған халқының сорауларына, оның бай тарихына, әлігі күніне ес береді. 2006 жылда Иса Капаевтың аты Россиядың ең игі әдемлері деген энциклопедиясына кірген. Мен надан алдым топлама етіп шығарғаным 4 том. Ендігі соларды сонда үстірмеге керек болар. Менде көп
орысшада бір еті томым бар язылған болып, книгалар болып, шыққан айырым книгалар болып. Ноғайшада соғадыр. Соларды енді ақтармаға керек, ақтарып, ең әрузатларды сайлап, тиіссіз, біраз етіспейтан затлар, бар затларды яңыдан құлық өтіп шықпаға керек, еді шармаға керек, көрсетпеске керек. Нетіп, надай үйкен сұйлатпан бір етіспеуліклі, етіспеулік болған затты көрсеттің кемейді, көрсеттік тұсын, әлбетті. Ну, мен халқа нетемен, халқымызға не көрім болақ науы. Язушыларға, әлімлерге, қайдан білейім, неде өнершілікпен көршеккен әдемлерге, сондай заттар халқымызды бек көтереді. Рабят Кукова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Науруз айының ақырында республикада Қырымхан Шамхал оқулары озды. Амалама Қарашай Балқар маданият өрленуге қосым еткенлерге медалер тесіленділер. Адабият деген номинацияда Ноғай өкімет драма театрының етекшісі Сепердің ұлы Валерий Казаков сауғаланған. Барғыды Казаковқа «Знамя бессмертного полка» деген драматургиялық пьеса үшін сый етіп бергенлер. Алла разы болсын мен шақырғандарына. Сол бізім еді тандыр сөнсе деп бастырылды ұлтымыз деп тандыр сөнсе деген еді сол пьесамызды спектакль болды. Сол спектакльді көргенде мына былтыр биыл мына учение Қырым Шамқаловтың лауреат медалі Қырым Шамқалова деп сондай международный дейсі бар, әлді көргейіппін, көрсіп алға айтар етірмі, алға разы болсын, сонымен кегеніміз оға. Ну, спектакльді көптің ойлар әлді көрмеген. Бізде Карачаева Черкесияда енті бір көрсетейік біз, Дағыстанда, Старопольский қырады, Чешняда, Қармада барған заманда алып барық біз, біз мұл репертуарның енеміз. Екі қардаш мүлеттің ақынан бір мүлетті сүргінгі үй берген заманда қорғиланадылар, сүргінгіні кеті атырғанын көріп, қардаштарды, оларды қайғырадылар. Сон ең арасында Аданас бен қарындастың екені айырылғанын дейсін сол сюжетке салынған спектакльдің сон үшін маға как авторы, сол пьесаның авторы беретінің сол еді. Озған имада қыралымыздың кітапханаларында балалар кітабының юмалығы озды. Бұа малама бірінші шеретте яс адемлер ем балалар арасында оқуды яңыландыруға қаратылған амалама болады. Бұ юмалықта аталған кешіліклер республикамыздың кітапханаларында өтті. Айтпаға Черкес қаласында республика бойынша Рус Гидроман біргелес амалама озды онда балаларға деп яңы кітаптың презентациясы озғарылды. Түрінлерден оғай боксер Арслан Ялыев Краснодарда озған бокс кешілігінде Аргентинның боксері Виктор Рамиресті еңді. Толық хабар Алимат Матакаевадан. 24 жасындағы Арслан Ялыев кәсіпқой бокста 12 соғыстың ішінде 12-ші кере жеңуші болып танылды. Оның күндесі Аргентинадан Виктор Рамирес Арсланға техникалық нокаутпен жеңілді. Соғыс 7-ші раундтан соң тоқталды. Ялыев дүниядың еңді ескі бокс бірігуі, дүниялық бокс бірігуінің титулына тиесілі болды. На первой секунде восьмого раунда техническим нокаутом в связи с отказом соперника Арслан Ялыев становится обладателем вакантного пояса по версии WBA Intercontinental. Арслан Ялыев Дагестанның Тамаза Түбе ауылында туып өскен. Яслай тай бокста соғысқан. Тай боксы бойынша, кикбоксинг бойынша Россияның кубогының иесі, Европаның кубогының, дүниядың кубогының иесі Арслан Ялыев Яшода Ялшан көкіректігіне сүймейтін яс адам. Яс адамдардың ішінде көп спорттағылар бар, но біз поддержка жоқ олар. Шыны ойлар кішке елді алып поддержка етсе, өзі үлкен көтерілер яслар. Бар Батыргазиев, Альберт бар, Юсуп Баймурзаев бар, Эльдар Абуев бар. Бұл кішке поддержка ету керек олар келді. Көп барғылар алғасын сен білеме, сол барғылардың ақтан айтсаң екен, қайырлерді қатынасқасын, қадей барғыларды еңгесінді, солардың ішінде ең сыйлы барғы деп өзіңге, сыйлы орын деп қайсын сайлайсын өзіңге? Мен сұхбат еттім,
тайский бокстан 4 керен чемпионат России уттум. И 4 керен кибоксингтен де чемпионат России. И кибоксингтен 3 керен кубок мира уттамын. И тайский бокстан призер мира ман. И обладатель кубка мира ман, тайский бокстан. И чемпион Европы по кибоксингу. И чемпион Европы по тайскому боксу. Біздің Ноғай пелуанымыз Арслан Ялыевке алдыда тағы да көп етімісілер, ем йоғары тақыларға мінген сағынамыз. Алимат Матакаева, Рашид Токов, соң хабарлар. Түн өнлерді қараша Шеркеш Республикасында еңгіл авиация бойында Россиядың чемпионаты ашылды. Өз күшілерін сынамаға деп, қыралымыздың түрлі мүйісілерінен 30 спортшылар келгенлер. Базласулар параплан спорты бойынша Тебірда қаласының тауларында ұзаяқлар. 10 күннің бойында еңгіл авиацияның спортшылары өз күшілерін сынаяқлар. Білдіру бөлігі осы өз қолығын бітірді, келі атырған емат тек игі хабарларда кесін. Яқшылықпан қалыңыз.